Мемлекет басшысы 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарына атсалысқан азаматтарды мемлекеттік наградалармен марапаттады. Оның ішінде ел қоржынына олжа салған жүлдегерлер, олардың жаттықтырушылары, сондай халықаралық спорт шарасын ұйымдастыруға және өткізуге ерекше үлес қосқандар да бар. Атап айтқанда, бір азаматқа парасат ордені берілді. 7 спортшы құрмет орденінің кавалері атанды. 85 адамға ерен еңбегі үшін, ал 5 азаматқа шапағат медаль табысталды. Ерен еңбегі еленгендер қатарында ел қоржына көкпардан алтын салған ұлттық құрама өкілдері бар. Дүниежүзілік көшпенділер ойыны өзінің марапатымен айрықша есте қалып жатыр биыл. Жаңағы федерация тарапынан 12 спортшыға 12 автокөлік мінгізіп жатыр. Қалған федерация тараптары пәтер беріп жатыр деген сияқты. Биылғы іс-шара олимпиададан ешқандай кемшілік болып жатқан жоқ. Бұл ұлттық спорттың дамығандығы, соған өзіміз басымыз қуанамыз.